Бұдан былай ақшаға құнығып сапасыз азық түлік сатқандар жазадан жеңіл құтылмайды. Биылдан бастап әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне өзгеріс енгізіліп, тамақтан улануға кінәлі деп танылған кәсіпкерлік нысандарға салынатын айыппұл көлемі көбейтілді. Жыл басынан елордадағы сауда сөрелерінен 38 тонна жарамсыз тауар табылған. Бұл сасыған ет, ашыған сүт, іріген ірімшік, шіріген жеміс. Бас қаладағы жағдай осы. Басқа өңірлердегі жұрттың не ішіп жеп отырғанын шамалай беріңіз. Қолдану мерзімі өтіп кеткен азық түліктерді еш ұялмастан елге сатқан елордалық кәсіпкерлер жалпы көлемі 81 миллион теңге айыппұл төлеген. Тілшіміз Шынар Асанқызы бас қаладағы бірқатар сауда орнына барып, тауарлардың тұтыну мерзімін тексеріп қайтты. Әдетте мұндай ірі сауда орындары түсірілім тобының жұмысына мүлде рұқсат бермейді. Сосын амал жоқ, тілші емес тұтынушы боп кіруге тура келді. Тұтынушылар құқын қорғау туралы заңның 24-ші бабына сүйеніп, ұялы телефонымызды қостық. Аты да абырой да жептеуір сауда орталығының сыртынан қараған жан сапасыз тауар сатылады деп ойламайды. Ал біз іздегенімізді бірінші қатардан таптық. Вот это вот надо, вот этого не должно быть в продуктах. Значит, она несколько раз размораживалась и замораживалась обратно. Бірақ тауардың қаптамасы да көрсетілген мерзімі де еш күдік тудырмайды. Бақат Әбдігеевте дүкеннен ет сатып аларда оның ішінде ішек ауруын тудырушы бактерия бар екенін байқамады. Кешкісін тамақ жегем, уланудың белгілері артынша байқалды. Әлім кетіп ауруханадан бірақ шықтым. Дәрігерлер уланған және ішек инфекциясын жұқтырған деген диагноз қойды. Есіңізде болсын, сақтау мерзімі аяқталуға жақын тауарлар сөренің сізге жақын тұсына қойылады, ал жаңадан жеткізілгендері керісінше сөренің соңында тұрады. Маркетингтегі бұл тәсілдің зардабын мыңдаған адам тартып жатыр. Жыл басынан бері тек елорданың өзінде жаппай улануға қатысты 3 жағдай тіркелді. Инфекционный блокқа күніне 15-20 науқас ішек инфекциясымен түседі. Оның ішінде жартысы ауруханаға жатқызылады, жартысы амбулаторлы емге жіберіледі. Основные это нарушения. Улануға көп жағдайда дүкендер мен тамақтану орындарындағы санитарлық жағдайдың сақталмауы себеп болады. Кейбірдің қожайындары ешқандай рұқсат қағазсыз-ақ жұмыс істей береді. Әрине, сосын тамақ дайындау технологиясын, оларды сақтаудың тәртібін ескермейді. Шикетпен піскен тамақты, жеміс-жидекті тоңазытқышта бірге қоя салады. Жазым болса бұламыққа да тіс сынады, бірақ қызмет көрсету орындарының бұл жауапсыздығы көз жұма қарайтын нәрсе емес. Алайда біздің жұрт көбіне әйтеуір аман қалдық қой деп арыздануды құнттамай жатады. Көбінесе бүгінгі күні тұтынушы қолын сілтеп қоя салады. Емейлің 200 теңге, емейлің 500 теңге деп. Сол қоя салғаны міне бүгінгі күні елімізге сапасыз тауардың көп келгені тұтынушының сауатсыз болғаны, заңы жұмсақ болғаны. Заң жұмсақ дегеннен шығады. Мұндай орындарды жауап тастауға жергілікті биліктің әлі келмейді, әмірі жүрмейді. Өйткені бізде жаңадан ашылған бизнес нысандары 3 жылға дейін тексеруден босатылған. Сондықтан өзгеріс дүкендерге емес, алдымен заңға керек. Азық түлік дүкендерін біз арнайы тәртіппен тексере алмаймыз, жоспарлы түрде тексере алмаймыз, өйткені олар эпидемиологиялық маңызды емес объектілерге жатады бүгінгі таңда. Сондықтан біз ол дүкендерді тек қана шағым жазылған сәтте ғана тексере аламыз. Биылдан бастап әкімшілік құқық бұзушылық кодекске өзгеріс енгізіліп, тамақтан улануға кінәлі деп табылған кәсіпкерлік нысандардың айыппұлы көбейтілді. Бұрын олар бар жоғы 50 мың теңгемен құтылып келсе, бұдан былай 580 мың теңгеге тұтылады. Талап күшейді, демек кәсіпкер сен де тәртібіңді түзер кез келді. Шынар Асанқызы, Аян Сәрсенбаев, Дәурен Жұрқабаев, қорытынды жаңалықтар.